сәлеметсіздер ме, құрметті қазақша тару YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздердің назарларыңызға, яғни мерген жұлдыз белгісіне туылған жандардың қазан айына арналған жорамалын ұсынамын. Қазан айында сіздерді не күтеді, сол туралы айтатын боламыз. Міндетті түрде өздеріңіздің қолдауларыңызды көрсетіңіздер, каналға тіркеліңіздер. Жеке сұрақтарыңыз болатын болса, WhatsApp нөмірге жазсаңыздар болады. Ал енді бастаймыз. Әдетте де 5 карта шығарамыз. Сол 5 картамен қазан айын көретін боламыз. Бірінші карта. Ал 5 карта шығарылды. Бастайық. Бірінші. Мерген жұлдыз белгісіндегі жандар, сіздердің айларыңыз белгілі бір деңгейде сәл стрессовый, яғни күйзелістің айы болады. Не себепті күйзеліс? Бұл жан жағыңыздағы адамдардың әсерінен, соларға ашулану, солардың істеген істерін ұнатпау, немесе белгілі бір ісіңіздің жүрмей жатуы, немесе ақшаның кешігуі, немесе көңіл күйдің тұрақсыздығы, яғни сіздің агрессивный болып жүруіңізді көрсетеді. Жалпы достар, бір ескерту айтып жіберейін, менде тамам ауырғанына байланысты мен сәл даусым дұрыс шықпауы мүмкін, немесе жөтеліп қалуы мүмкін. Сондықтан да барынша түсінушілік танытуларыңызды сұраймын. Енді жалпы бұл картада білдіреді адамның кез келген ісіндегі белгілі бір қиындықтардың, кедергілердің болуы, яғни сіздің қазан айыңыздың бірінші 10 күндігі немесе бірінші 10 аптасы шамалы стрессовый апта болады, ақша жағынан болсын, іс жөнінен болсын. Сондықтан да бұл уақытта белгілі бір істерді, белгілі бір үлкен мәселелерді шешуге, талқылауға, қолға алуға болмайды, немесе заттарды сатып алуға болмайды. Мысалы, үй сатып алуға, машина сатып алуға өте қолайсыз уақыт, себебі кейін оның проблемасы өте көп болып кетеді, сіздің ашуыңызға тиетін болады, сондай бір қолайсыздықтар тудырады. Бұл енді кейбір жағдайда егер сіз болсаңыз, бұл сондай бір мінезіңіздегі ерекшеліктер мен ісіңіздегі шамалы болса да бір қолайсыздықтар мен сәтсіздіктерді білдіреді. Ал егер де бұл сіз болмай екінші жартыңыз болатын болса, бұл деген білдіреді сіздің екінші жартыңыз, яғни күйеуіңіз ба, немесе болмаса белгілі бір өміріңіздегі ер адам болуы мүмкін, ол бастығыңыз ба, ол тағы біреу, сол адам сізбен шамалы келіспеушілікте тұр, яғни бір ымыраға келе алмай тұрсыздар, белгілі бір істің шешімін таба алмай тұрсыздар, или болмаса екеуіңіздің ойларыңыздың екі жақта екі ойлы болуы. Сіз мысалы үйді сатайық десеңіз, ол адам сатпайық дейді, сол сияқты бір толқында болмай тұруыңызды білдіреді, келіспеушіліктер. Егер сіз қарым-қатынасқа тағы да бір қарым-қатынасқа қатысты аштырып ойлап отырсаңыз, мысалға, ол адаммен қосылам ба, қосылмайым ба деген сияқты, яғни бұл уақыт өте қолайсыз, яғни сізде қосыласыздар, немесе ол адам сізге қайтып келеді бұл уақытта деп айта алмайтын. Ол адамның тіпті үміті де жоқ, сізге қарай келуге қарап тұрған жоқ, солай. Енді осы бір уақытта, яғни оның басқа шаруасы бар ма, мүлдем басқада ма, сондай болып тұр. Келесі. Енді екінші карта өте қолайлы карта, өте қолайлы. Бұл әсіресе ақша жағынан қолайлы. Сізге ақшаның түсуі, белгілі бір деңгейдегі табыс көзінің болуы, пайда болуы, немесе бұрыннан бар табыс көзі сізге өзінің жемісін алып келеді, қалай болғанда да көңіл күйдің көтеріңкі болуы, мысалға, сіз мына кезде түспеген ақша мына уақытта түсуі мүмкін, яғни сәл кештетіп болса да сізге бір қуаныш сыйлайды.
Бұл карта өте жақсы ниетті білдіреді. Яғни сіздің ниетіңіздің жақсы болуы, немесе айналаңызда сондай бір жақсы ниетті, сізге көмектесетін, немесе сізге пайдасын тигізетін адамдардың болуын білдіреді. Сондай адамдар болса, бірден өзіңіз жаңағы жақсы тіл табысып, өзіңізбен жаңағы ісіңізге қажетті пайдалансаңыз болады. Пайдалансаңыз болғанда енді келіссөздерге отырсаңыздар деген сияқты болады, иә. Бұл картада енді сондай-ақ енді тікелей ақшамен байланысты ғой, бірақ дегенмен де ісіңіздің кез келген ісіңізде, ол қарым-қатынас болсын, ол жаңағы жұмысқа байланысты болсын, ол тағы да достарыңызбен, бауырларыңызбен болсын, иә, яғни қарым-қатынастың оңалатын, түзелетін, жақсаратынын бұл білдіреді. Сондай-ақ бұл денсаулықтың да жақсы екенін білдіреді. Яғни сіздің денсаулығыңыз жақсы болады. Дегенмен де моменттерде бір өзіңізге абай болғаныңыз дұрыс. Себебі емге шамалы, егер бір жеріңіз ауырып қалатын болса, емге сәл ақша шығып кетуі мүмкін. Өзі жалпы пентакль мынандай ақшаның карталарының жалпы барлығында сондай бір қауіп бар, иә. Солай. Дегенмен де картаңыз жақсы, және бұл жерде тағы да білдіреді, өте ісіңіздің барлығын жоспарлы түрде ойланып, сөйтіп әрекет ететін боласыз, кірісетін боласыз, қолға алатын боласыз, иә. Сосын барлығын есептейсіз, және басқарушылық қабілеттеріңіз артады, басқарушылық қызметке тұруыңыз да, орналасуыңыз да мүмкін. Өте мұқият боласыз, және де жігерлі боласыз. Организміңіз мықты болады, иә, денсаулығыңыз мықты болады. Біреулер материалдық тұрғыдан көбейетін болса, біреуі жаңа отбасылық тұрғыдан көбеюі мүмкін сіздер. Сабырлы күйде жүресіз, барлығын ойланып, сабырлы күйде сондай бір әдемі темппен шешетін боласыз шаруаларыңызды, самостоятельный боласыз, яғни біреудің көмегінен гөрі сіз өзіңіз істеп тастағанға бейім боласыз, иә, шаруаны. Кездесулер болуы мүмкін, және сізге айтады, сабырлық таныту керек, шыдамдық таныту керек белгілі бір істерде. Солай. Енді мына карта жалпы сәл сізді бір неге салады. Шамалы тревожность дейді, ондай бір неге, как айтсам екен, бір шамалы қысады, шамалы күйіп, бір көңіл күйіңіз сондай бір тұрақсыз күйге түсіруі мүмкін. иә, бұл айдың аяғына қарай, айдың немесе 3-ші аптасында, немесе 3-ші онкүндігінде. Бұл картада білдіреді жалпы адамның қобалжуы, иә, немесе істеп жатқан жұмысыңыздың белгілі бір деңгейде өзіңізге қажетті нәтижесін алып келмеуін білдіреді. Сосын кейбір моменттерде сіз бір нәрсеге жүгіріп жүрсіз, бірақ сіздің энергияңыз, уақытыңыз барлығы шығып кетеді, тіпті кішігірім ақшада шығуы мүмкін, но результат сізді қанағаттандырмауы мүмкін, иә. Сондай да жағдай болуы мүмкін, бекерге энергияңыз бен уақытыңызды жоғалтуыңыз мүмкін. Солай. Тағы да мына картадан айтатыным, біреулермен конкуренция, яғни бақталастық, бәсекелестік болуы мүмкін, немесе бір орынға талас болуы мүмкін, иә. Сосын ұрыстар болуы мүмкін, және күрес, белгілі бір нәрсе үшін, белгілі бір қызмет үшін, белгілі бір дүние үшін, адам үшін де тіпті, иә, сіздің екінші жартыңыз үшін да, білмеймін енді, әркімде әртүрлі жағдай болады ғой. Сондай бір күрес болуы мүмкін, азды көпті жаңа жоғалтулар деп айтып отырмын, яғни де инфекциялық аурулардан сақ болыңыз. Бұл кезде сондайға өте бейім боласыз, және жарақат алып қалуыңыз да мүмкін, иә. Белсенділігіңіз кейбір моменттерде өзі бір сіздің есебіңізге емес, керісінше әсер етуі мүмкін. Потому что сіздер өте белсенді жансыздар, активный өте. Енді 4-ші карта жалпы өте жақсы карта. Негізінде уақыттың, яғни айдың аяғына қарай сізде жұмыс өте көп болады. Жүгірістер көп болады. Қалай істеймін, не қыламын деген сияқты. Белгілі бір мақсатыңыз бар, белгілі бір дүниені ойлап отырсыз, және әрине ол дүние орындалады. Дегенмен оның орындалуына, сондай бір біраз сізден энергия кетеді, уақытыңыз кетеді, ақшаңыз да кетуі мүмкін, бірақ жетуге мүмкіндік бар. Тек қана ол нәрсеге жету үшін сіз
көп жұмыс жасауыңыз керек. Банша еңбектің картасы, еңбек әрекетінде боласыз, жұмысыңыз көп болады, соны шешіп жүресіз, істеп жүресіз. Ну, жаман емес негізі картада. Күш салсаңыз болғаны, қол жеткізе аласыз көздеген дүниеңізге де, адамға да, басқаға да. Қарым-қатынас. Мықты қарым-қатынас және де біреулер сізге көмектеспейді. Ешкімнен көмек күтпеңіз, ешкімнен жаңағыдай бір қорғаушылық немесе спонсорство, қолдау, ондай ештеңе күтпей қойыңыз. Ондай нәрсе болмайды. Тұрақты табыс болады, күш-жігеріңізді қайтадан қалпына келтіру мүмкіндігі бар және белсенді іс әрекетінде боласыз. Күндіз-түні жұмыс жасауыңыз да мүмкін, жүгіруіңіз де мүмкін. Қараңыз, бұл жерде сіздерде бір әйел адам өміріңізде болады. Немесе сіз егер әйел адам болсаңыз, өте белсенді боласыз, или біреулерге көмектесіп жүресіз ба, или болмаса біреудің өмірінде сондай үлкен рөл атқарасыз ба, сондай бір нәрсе болады. Или сіздің өміріңізде белгілі бір әйел адам болады, или екі әйел адам. Екі әйел адамды білдіруі мүмкін. Бұл или өзіңізбен басқа әйел адам, или болмаса сіз еркек болсаңыз, екі жағыңызда екі әйел адам тұр. Міне, енді мына карта деген жаман емес, жаман емес, жақсы. Бұл эмоцияның картасы, яғни сіз эмоциональный деңгейде көтеріңкі көңіл күйде жүресіз. Көтеріңкі көңіл күйде жүресіз, таныстықтар болуы мүмкін, жетістіктер бар, және қамқорлық, барлық жағдайда қамқорлық, сізге қолдау көрсететін жандар соңына қарай табылады. Ол әйел адам болуы мүмкін. Және женский әйел адамның әсері, влияниясы, сіздің өміріңізде, ісіңізде араласуы. Жылулық және үйде де, жұмыста да сондай бір жақсы көңіл күйде, жақсы жағдайда және керемет ортада мейірім мен махаббатқа бөленіп өткізетін боласыз. Негізі карта сондайды білдіреді. Өте жақсы карта. Жалпы сіздердің жорамалдарыңызда енді айтатыным, бұл айда сіздерде ондай бір ерекше ештеңе болмайды. Азды көпті бір шаруалар, жүгірістер болуы мүмкін, бірақ бір андай үлкен масштабный еш нәрсе болмайды. Қорқынышты да дүние жоқ, просто бұрыннан келе жатқан сол мәселелерді шешумен жүгіріп жүруіңіз мүмкін, немесе сол денсаулығыңызға байланысты денсаулығыңыз бойынша емделуіңіз мүмкін, или болмаса жаңағы махаббатқа байланысты, жұмысқа байланысты істеріңізді, шаруаларыңызды шешумен айналысасыз. Ал былай жаңадан бір нәрсенің жаңағы өміріңізге кіруі, немесе сондай бір оқиғаның ойламаған жерден орын алуы, ондай болмайды. Ай тыныш өтеді, қалыпты деңгейде. Біреулеріңіз жұмыста жүресіздер, ешқандай өзгеріс болмайды. Біреулеріңізде сол ойлаған нәрсеңіз жаймендеп іске асыра бастайсыздар, бірақ артық дүние жоқ. Сондай, міне осындай сіздердің айларыңыз. Міндетті түрде каналға тіркеліңіздер, пікірлеріңізді қалдырыңыздар, жеке сұрақтарыңыз болатын болса, WhatsApp нөмерге жазсаңыздар болады. Келесі кездескенше сау болыңыздар.